Адал еңбек. Өте еңбекқор адам жыл сайын 10 шақты ағаш көшетіне егеді. Оларды суарып, күтіп баптайды. Көп ұзамай ол жер үлкен орманға айналыпты. Бір күні жас шыбықтар жиналып, сол орманның ішіндегі ең үлкен мәуелі бәйтеректен «Бәйтерек ата, адамдар бізді неге өсіреді?» деп сұрайды. Сонда бәйтерек: шырақтарым, сендер әлі кішкентайсыңдар ғой. Негізінде біздің адамдарға тигізетін пайдамыз өте көп, деп жауап береді. Жас шыбықтар: сонда қалай? деп таңдана қайта сұрақ қояды. Бәйтерек: айтыңдаршы, жаз мезгілінде жапырақтарың қандай түске боялады? Жасыл түске боялады? Күз мезгілінде ше? Сапсары түске ие боламыз. Дұрыс айтасыңдар. Ал қыс пен көктемде қандай боласыңдар? Деді мәуелі бәйтерек. Қыста аппақ қарға оранамыз, ал көктемде әдемі бір шүк атамыз, деп жауап берді шыбықтар. Бәйтерек: бәрекелді, дұрыс айтасыңдар, деп қуанды. Шыбықтар болса: сонда біздің адамдарға қандай пайдамыз тиеді ата? Деді. Сонда бәйтерек: біз ең алдымен табиғатқа сән береміз. Жапырақтарымыз арқылы ауаны тазартамыз, деді. Жас шыбықтардың бірі бәйтерекке қарап: ендеше адамдар бізді неге кесіп тастайды? Неге өсуімізге кедергі жасайды? деп сұрады. Мәуелі бәйтерек оларға қарап: қане, барлығың маған назар салыңдар. Мен сендерге бір оқиғаны баяндап берейін. Баяғы заманда осы өлкеде ешкімі жоқ жападан жалғыз адам өмір сүріпті. Бір күні әлгі адам түзу жолда келе жатып, жерден қураған ағаштың тамырын көреді. Сөйтіп, тамырға дереу су құйып, оны тірілтіп алыпты. Содан бері әлгі жолдан өткен сайын оған су құюды әдетке айналдырыпты. Күндердің күнінде кішкентай ғана тамырдан үлкен қарағаш өсіп шығады. Қарағаш жылдан жылға үлкейіп өсіп, тамырын кеңге жая береді. Алайда бір күні әлгі адамның үйі өртеніп, өзі далада қалыпты. Сөйтіп, қарағаштың түбін мекен етіп, сол жерде ұйықтап жүреді. Бірде қарағаш оған: мен дүниедегі ең мықты ағашпын, сондықтан мені кесіп, сол ағаштан үлкен етіп үй тұрғыз, депті. Алайда адам қарағашқа: жоқ, олай жасау менің қолымнан келмейді, деп күрсінеді. Сонда қарағаш: қателесесің, есіңде болсын. Сен әлемдегі ең ерекше тіршілік иесісің. Маған қараш. Мен сенің арқаңда кішкентай ғана тамырдан үлкен әрі мықты ағаш болып өстім. Бұл өмірде жасаған жақсылығың өзіңе міндетті түрде қайтып келеді. Осы жылдар аралығында сен мені аялап, тамыр жайып өсуіме бар күшіңді салдың. Егер сен болмағанда, мен әлдеқашан қурап қалар едім. Енді жақсылық жасау менің кезегім, деді. Бірақ әлгі адам қарағашты қимай: мен сені қаншама жыл өсіріп баптадым. Енді қалайша оп-оңай шауып тастамақпын, депті. Қарағаш: мына ауа, от, су, жер, күн және барша табиғат тек адамзат үшін тіршілік етеді. Біз ағаш деген тіршілік иесіміз. Біздің басты міндетіміз адамдарға көмектесу, деп жауап қатады. Сөйтіп, мейірімді адам қарағашты кесіп өзіне биік үй тұрғызыпты. Және ауласына тағы 10 шақты ағаш өсірген екен. Демек, біз де адамдарға көмектесуіміз керек қой. Солай ма ата? Деді кішкентай шыбықтар қарт бәйтерек сөзін аяқтай салып. Сонда бәйтерек: дұрыс айтасыңдар. Адамзат біздің ең адал досымыз. Олар бізді қаншама жыл өсіріп бағып баптайды. Ал содан кейін бізден түрлі құрал саймандар жасап, өз қажеттеріне жаратады, деді. Жас шыбықтар: біз шынымен де адамдарға пайдалы екенбіз ғой ата. Біздің оларға тағы қандай көмегіміз тиеді? деп сұрады. Бәйтерек: адамдар бізден түрлі құрал жабдықтар мен жиһаздар жасайды. Мысалы, орындық, үстел, шкаф, диван және тағы басқа жиһаздардың барлығы мына бізден жасалады. Тіпті суық күндері бізді отқа жағып жылына алады. От пен отын да адам үшін нағыз тіршілік көзі. Біз лаулап жану арқылы оларды суықтан қорғаймыз. Бірақ бұл үшін оларға ренжуге мүлде болмайды. Өйткені адамдар жай ғана адал еңбегінің жемісін көреді, деп жауап берді. Сол сәттен бастап жас шыбықтар өздерінің адамзатқа көп жақсылық жасай алатындарын ұғынды. Және қарағаш сияқты мықты әрі шымыр болып өсуге талпынады екен.